Қазіргі заманда біздің кітапхананың басты міндеті зағип жандарға арналған құрал-жабдықтармен қамтамасыз етіп, кітап қорын толықтыру. Заман талабына сай оқырманның компьютерлік сауаттылығын арттырып, соның ішінде кітапхана ісіндегі инновациялық бастамалар туралы ой толғап, заманауи жаһандық дамуда барлық салаға ақпараттық технологияларды цифрлық нұсқаға көшіру арқылы зағип жандардың цифрлы форматтағы кітап оқуына бағыт беріп, компьютерлік сауаттылыққа үйретудеміз. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай республикалық бір ел бір кітап акциясы аясында тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына 30 кітап рухани-мәдени жобасымен аударма жанры берілген болатын. Жамбыл облысы Мерке ауданында өткен шараға аударма жанры бойынша Ерих Мария Ремарктың Аманат өмір, Халед Хосейни жарқыраған мүмкін повесінің аудио нұсқасын шығардық. Біздің оқырмандар шашки, шахмат және тоғыз құмалақтан жарыстарға қатысып, жүлделі орындарға ие болып жатыр. Зағиптарға арналған тифломагнитофон, үлкейтіп көрсетілген лупа, тифлофлешплеерлердің жаңа моделі Clear Reader сканерлеп және дауыстап оқуды оқырмандар қолдануда. 2019 жылдан бастап «Жанарым жүрегімде» атты жобасымен оқырмандар арасында зағип жандарды Брайль жүйесі бойынша Брайль қарпімен оқытып үйретудеміз. 2016 жылдан бастап Ресей кітапханасымен тығыз байланыста жұмыс жасаудамыз. Зағип жандарды онлайнмен керекті кітаптарды тауып оқып, ол адамдарға біздің кітапхана пароль беріп, онлайн арқылы ашып интернет желісіне кіріп тыңдай алады. Былтыр Әбіш Кекілбаевтың Брайль қарпімен жазылған кітаптарымен және жаңа модульді тифлофлешплеерлермен толықтырылды. Зағип жандардың сұранысын қанағаттандырып, сауаттылығын, білімін арттыру, оқуға баулу мен үшін үлкен құрмет. Рухани қазына 2022 фестиваліне қатысып отырған әріптестеріме және қазылар алқасына сәттілік тілеймін.